Сәлем, достар! Бүгін біз осындай соткадан видео түсіріп, одан кейін ютубқа қалай салу керектігін түсіндіретін боламын. Мысалы, біз видео түсіретін болмаймыз ба? Осылай мына төрт бұрыш тұр ғой, соның орнында негізі видео түсіретін болады. Ал видео түсіргенде енді видео түсіреді. Ал астындағы суретке түсіретін ол өзінікі, ал ең қасындағы ол не көретін. Короче, осындай неден мынау қасындағын басасыздар, и оны баса алмаймын мен, сондықтан қиын болып тұр маған. Сол ойлану керек, ойлану, ойлану. Мынау бір не, короче, мынаны ойланып тұрғаным, қалай сонда, қалай істесем болады деп. И сол қалай істесем болады деп ойланып тұрмын. Сондықтан қалай істесем, мысалы, неде бар ма? Галерея. Міне, таптым. Уф. И, короче, осындай нелер бар, осындай. Короче, бұл видеода мынандай и осындай видео. Сәлеметсіздер. Ой, достар, ойынды бастамай тұрып Осындай арнаға жазылыңыздар, Mojicraft дейтін. Minecraft деп іздеген кезде осылай астқа түсіргеннен кейін, осылай загрузка дегеннен, міне, Minecraft один видео. Бірақ один бір ғана видео болмайды бұда. Слизариядан қазақша летсплей деген сияқты. Осындай да. Сондай Mojicraft дейтін арнаға жазылыңыздар. Енді мен шығарамын деп шығарған кезде біраз уақыт күтіп шықты ғой. Сондықтан, мысалы, міне, Агариядан түсірдім. Мен негізі шығарып жатқам, аны басқаша шығарып жатқам. Сол осы видео мен шығарайын деп істедім. Екі видеоны қатар шығармаймын енді. Енді ананы бөлек, ананы бөлек. Мысалы, былай, мынаны басқан кезде, осылай басқан кезде поделиться деп тұр астында, короче, өздеріңіз тауып аласыздар. Міне, басасыздар. Ой, Bluetooth болып кетті ғой, чё-то. Мынау дұрыс баса алмай қалдым, достар. Сондықтан қайтып істейміз. Мына астын YouTube деп тұр, міне, YouTube. И сразу YouTubeқа жібересіздер. Міне, дәл осындай болып шығады, мобильден істесе де. Короче, осындай нені мынаны басса, и, короче, сен, а, мына, міне, көк жанып тұр ғой, соны. Не, короче, мынандай, мынандай деген сияқты, мынандай деген сияқты ше, кино сияқты болады ол кезде, бірақ мен оригинал қылып шығарамын да обязательно. Мына жерге енді бірінші летсплейіміз болады бұл Агариядан. Енді мен осындай мобизенді өшіріп алып қайтып жазғандықтан, бұл интроларының барлығы кетіп қалды. Ой, кешіріңіздер мені. Интроларының барлығы, интром кетіп қалды, сондықтан мен енді интро шығаруға енді әлі біраз керек. Ол үшін енді оны компьютерден, ана компьютерден, интернеттен іздеп, гуглден ше, гуглден іздеп табамын, я болмаса соткадан табамын. Оны тапқан компьютерге просто Wi-Fi қосылмай тұр, сондықтан әйтпесе мен қалай не істеу керектігін түсіндім. Короче, осыған нелеріңізді жазасыздар. Мысалы, менікі Агария, ой, Агария Агария бірінші летсплей. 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 Міне, и, короче, осындай не қазақша, иә? Енді қазір сағат көріп тұрғандарыңыздай сегізден он алты кетті. Сондықтан, ой, значит, қате кетті ғой. сегізден он алты кетті, сондықтан мен ұйқым келіп тұр, шамалы көзім ашып. Міне, описаниеге енді не дейміз енді? Каналға тіркеліңіздер. Басқа айтарым жоқ. И осыға қалай летсплейщик болғым келді, келеді деген сияқты енді. Сөйтіп жүрген кезде ше создать канал деп шығады негізі. Сол создать каналды басасыздар, сол кезде канал ашылады. Сол айтайын дегенім, сол сөйтіп шығарып аласыздар. Короче, мен шығара алмаймын, өйткені мен онсыз да канал шығарып тұрмын. Енді бұл каналды удалить алмаймын ғой енді. Сондықтан ренжімейсіздер деген үміттемін. Енді ол ойыма келмепті ең баста. Көрейік. Каналға тіркеліңіздер. И сырттағы сөздерге мән бермеңіздер. И осы нені басқан соң мынаны басасыздар. Өйстіп мынаны басқан кезде осылайынан что-то загрузка болып тұр ғой. Енді ше өздеріңіздің Wi-Fi-ларыңызға қарай ғой. Видео түсіріп жатқандықтан ба? Видео түсіргендіктен кішкене қатуы мүмкін ондайлар. И мына и осындай жақтан загружено деп шығады. Қазір көрсетемін. Бұның барлығын видеоға түсіремін ау деймін шығарғанға дейін. И міне енді достар, ренжімесеңіздер, мен ана шамал мына шетінен ступқа қоя тұрайын анау ашқанға дейін. И достар, мынау не су ішу керек екен. Мынау біраз толып қойыпты, сондықтан ренжімеңіздер, бәрібір де осылай тұрады. Не, короче, мынау толған шамалы біразға жеткен соң мен стоптан алам. Енді бұл біразынан істелініп қойды. Бірақ өйстіп тұрады енді, 3 минут осталось дейді ғой. И стопқа қоя тұрамын, ренжімесеңіздер. Достар, міне енді мынау аз қалды. Осы уақыттарды енді сөйлесіп отырамыз. И ол мен сіздерге айтарым, и комментарийге жазып кетіңіздер, не керек, не керек емес деген сияқты. Осы шығарып жатқаным арнамда болады деген үміттемін. Ошибка шықпаса әрине. И мына үстінде тұрғандарға мән бермей ақ қойыңыздар, ол үстіндегі видео түсіргеннің өзінікі ғой. И шамалы қателіктер болса енді не істемеңіздер, елемеңіздер дегенде мені елемеңіздер, қателікті елемеңіздер. И короче, мынау аз секундтар қалды. Енді қолдап отырасыздар деп үміттенемін, өйткені ютубты түсірудің өзі оңай шаруа емес енді. И мынау жазылайын деп қалды. Обратно дейді. Міне жазылды, готово к просмотру видео можно смотреть дейді. Енді осы нені көресіздер, енді менің нем Агариям летсплеем. Енді өзімдікі. 3 подписчикке шынымен келеді сол 3 подписчик. Шынымен келеді, неге, неге, неге? Ютуб дейді ғой. Не ол? Видео Агария, міне шықты. Міне енді жіберілді осындай не Агария. И оны видео ютубтан көресіздер енді. И көргенде шығарсыздар. И осымен сау болыңыздар, лайк басыңыздар, комментарийге жазылыңыздар. И осымен сау болыңыздар.